Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі 7-ші дәрісіміздің тақырыбы цифрлық білім беру ресурстарының түрлері және жіктемесі деп аталады. Дәрісімізде біз келесі негізгі сұрақтарға тоқталамыз. Яғни, цифрлық білім беру ресурстары дегеніміз не? Осы білім беру ресурстарының түрлері және жіктемесі. Цифрлық білім беру ресурстары бұдан әрі қысқаша былай қарастырамыз. Басқа әріптермен ЦББР білім беру мазмұнын анықтайтын электронды оқыту жүйесі компоненттерінің бірі болып табылады. Білім берудің жоғары сапасын қамтамасыз ету үшін оқу үдерісіне өскелең ұрпақтың цифрлық білім беру ресурстарын белсенді қолдану бүгінгі таңда берілген бағдарлама аясындағы педагогикалық қоғамдастықтың алдында өзекті мәселелердің бірі болып табылады. Яғни, естеріңізде болса, 2011 жылы ұлттық ақпараттандыру орталығы жалпы орта білім беру мекемелеріндегі электронды оқыту жүйесі үшін цифрлық білім беру ресурстарын дайындау стандарты әзірленген болатын. Онда цифрлық білім беру ресурстарын дайындауға қойылатын талаптар педагогикалық, психологиялық, техникалық, дизайн, эргономикалық жиынтықтарын ұсынды. Сонымен қатар дайындаушыларға арналған электронды оқыту жүйесі үшін әзірленетін барлық цифрлық білім беру ресурстары үшін қолданылды. Жалпы қысқаша цифрлық білім беру ресурсы деп шифрленеді, яғни білім беру мақсатына арналған сандық дейді кейбір оқулықтарда, кейбір оқулықтарда цифрлық деп айтып жүр, электрондық компьютерлік түрде ұсынылған мағыналы оқшауланған объект деп қарастырамыз. Цифрлық білім беру ресурстары ретінде кез келген мәтіннің үзіндісін, формула жазбасын, электрондық кестені, сурет, фотосурет, анимация, аудио, бейне үзіндісі, презентация, мәліметтер қоры, тест, интербелсенді үлгі, сонымен қатар және де тағы басқаларды қарастыруға болады. Осы терминологияға байланысты қазіргі таңда оқу үдерісін жасауға пайдалануға арналған бағдарламалық құралдардың үш дәрежесі ұсынылады. Бірінші, ресурсқа сәйкес пән бойынша нақты оқулықпен қатаң байланысқан, сәйкестік әдістемелік қолдану жасайтын, сәйкес оқу тақырыбының қандай да бір нақты үзіндісін меңгеруді қолдайтын жеке сандық мазмұндық модуль ретінде қарастырылады. Екіншісі, әдістемелік қолдама ретінде, яғни инновациялық оқу әдістемелік кешендер талап етілген, бұл жерде оқу материалдарын ұсынудан бастап, алынған білімді бақылауға дейінгі барлық қызметтерді қамтиды. Және базалық оқу бағдарламалары аясында меңгерілетін тақырыптармен барлық шоғырларды қаптайтын және оқу үдерісін байырғы тәсілмен іске асыруға мүмкіндік беретін инновациялық потенциалдардан құралған, яғни электрондық компонент жиынтығы немесе және қағаз түріндегі әдістемелік қолдама ретінде қарастырылады. Өздеріңіз білесіздер, қазір мектепте BlimLand цифрлық білім беру ресурсы қолданылып жүр. Мына неде сіздерге оқытушыға арналған парақша келтіріліп отыр. Ол жерде оқытушыларға арналған сабақ жоспарлары, класстан тыс класс сағаттарының әдістемелік нұсқаулықтары, оқытушылардың өзара тәжірибе алмасуы және бейне дәрістердің жиынтығымен қамтылған. Сонымен қатар пәндер, мұғалімге, оқытушыға арналған жаңалықтар, қандай конкурстар болып жатыр, осындай негізгі менюді қамтиды. Ақпараттық телекоммуникациялық сүйемелдеудегі ақпараттық мазмұнды қамтамасыз ету құрамына біз цифрлық білім беру ресурстарын негізгі екі топқа бөлуге болады. Бірінші ақпарат көздері, екінші ақпараттық құрал саймандар. Ақпараттық көздерге тоқталатын болсақ, ол бірінші түп нұсқалық мәтіндер. Оған хрестоматиялар, арнайы сөздіктер, энциклопедия мәтіндер, ғылыми кең таралған оқу, көркем әдебиеттер жатса, екіншісі статикалық бейнелер. Пәндік аумаққа сәйкес, ғалымдар кескінінің галереясы, меңгерілген объектілер, дүрістердің бейнелері, плакаттар. Үшінші динамикалық бейнелер. Төртінші мультимедиа орталары.
Ақпараттық құрал саймандар бұл ақпарат көздерімен жұмыс істеуді қамтамасыз ететін ақпараттық құралдар. Сонымен қатар цифрлық білім беру ресурс түрлерін оқу әдістемелік қызметі бойынша төмендегідей жіктеуге болады. Бірінші электрондық оқулықтар, екінші электрондық оқу құралдары, үшінші электрондық оқу әдістемелік кешендер, төртінші бақылаудың электрондық басылымы. Қасында электрондық оқулықтарға не жазатыны әр қайсына анықтама келтірілді. Келесі, ақпарат түрі бойынша жіктейтін болсақ, онда бірінші мәтіндік ақпараттық цифрлық білім беру ресурсы. Бұған оқулықтар мен оқу құралдары, түп деректер мен хрестоматиялар, оқуға арналған оқулықтар, тапсырмалар, тесттер, сөздіктер, анықтамалар, энциклопедиялар, мерзімді басымдар, нормативті құқықтық құжаттар, сандық мәліметтер, бағдарламалық және оқу әдістемелік материалдар жатады. Өзі ақ айтып тұр, мәтіндік ақпаратты цифрлық білім беру ресурстары деп. Екінші, визуалды ақпаратты цифрлық білім беру ресурсы. Келесі, аудио ақпараттық цифрлық білім беру ресурсы, яғни қимылдардың дыбыс жазбалары, музыкалық шығармалардың дыбыс жазбалары, тірі табиғаттағы дыбыс жазбалары, өлі табиғаттың дыбыс жазбалары, бір мезгілдегі аудио объектілер. Келесі, аудио және видео ақпараттық цифрлық білім беру ресурстары. Одан кейінгі интербелсенді үлгілер. Онда пәндік зертханалық практикум, пәндік виртуалды зертханалар. Көп сабақтардан сіздер қазіргі таңда пәндік виртуалдық зертханаларды пайдаланып, осы ортада виртуалды зертханаларды пайдаланып, тәжірибелік жұмыстарыңызды жасап жүрсіздер. Жетінші, күрделі құрымды цифрлық білім беру ресурстары. Дәріске сәйкес бекіту сұрақтары беріліп отыр. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.